Үрейлі түс. Талай жылдың алдында күннен суырып алған түсім алдымнан шықты. Қол беріп амандасып тұр. Қарап отқан бет әлпет танылмайды. Шимай-шимай жазу. Көшеде қайшалып жатқан адам нөпірі кейде тоқтап, кейде жүріп жатқандай. Уақытқа маталып қалғандаймын. Ол мені келер күнге лақтырып жібергендей. Құстың елесі қапасында отыр. Шынайылық көлге түскен тас. Құлыптан жаңғырған дауыс шығады. Толқындар жағаға жетпей өліп жоғалып жатыр. Жапырақтан қан тамшылайды. Көз алдымнан пойыз вагоны өтуде. Суретте қысылысқандар біреуді ығыстырып шығарып тастады. Қара шабадан көтерген әлдекім қара жолда қарсы жағада маған қарап тұр. Пойыз енді кері бағытта жүріп жатқан сияқты. Сүрініп кеткен біреу есікке барып соғылды. Түн аспанында жымыңдаған жұлдыздар көз жасы сияқты мөлдірейді. Сөз үйіп тас болып қатып қалған аушамасы. Терезенің сермеген таяғының ұшында оркестр үнсіздікті жұлқына жеріне жете ойнап жатыр. Көкжиекте қаз қатар өскен ағаштар көлеңкесімен жарысып барады. Төбедегі шырқау шағыр күн түрме қарауыл сияқты қарауытады. Ақ қағаздың бетінде шашылып жатқан сөз емес, көк көбелек ақталған қабырға тамның беті үгіліп түлеп түсіп жатыр. Әлдегім салған сурет барған сайын әжім торлаған қарт адамның жүзіне ұқсап барады. Өзен иірімге жетіп тоқтап қалғандай. Аспаннан бір түйір қара қар қалықтап келеді. Соққан ызғарда өлік қоятын үйдің иісі бар. Тас жұмылған уақыт уысымнан біреу жан ұшырып жұлқынып шыға алмай жатыр. Көпірге кездескен жанды тани алмадым. Өңі күңгірт мүсіркеп қарайды. Қаны тиылған қарауытқан шарада мөлдіреп ай туып келеді. Көлеңке үнсіз ойланып тұр. Кәбеде 3-4 адам сыра ішіп отыр. Араларындағы өзімді бірден тани алмадым. Жат адам сияқты қарап та қоймайды. Қанша бұлқынғанымен гүл қауашағын жармайтын сияқты. Алмағашының сарғайған жапырағы жалаудай желбірейді. Таң сазы берген шақ теңізді көрдім. Жалғыз тал жапырақ сияқты судың бетінде қалықтап тұрмын. Теңіздің астында тағы бір әлем, бір аспан мені өзіне тартады. Құрастырылған суреттің ақ тұрған орны сияқты. Алақанмен басып отырған жан сияқты құс шындықты шоқып алып, жан-жағына жалтақтап қарап қояды. Егіліп жылаған өзімді құшағыма алып қуат алмай отырмын. Бөлме іші қаңырап бос қалған. Тасыған өзен емес, уақыт. Батыс көкжиектен көтерілген қызыл арайда қарауытқан қарғалар ұшып келеді. Үгілген тас желге ұшып жатыр. Жаңбырда көлде дымы құрып малтап келемін. Қабырғада ілулі тұрған маскалар үнсіз ғана орындарын ауыстырып жатыр. Жапан далада әлдекім атымдатып шақырған дауыс естілді. Сыбырлатқан үн шығады. Жаңбыр суымен шайылған грант тастың үстінде тапталған ұлу қабыршағы жатыр. Алаңда әлденеден қорқып, үрейленіп, жалтақ қарап тұрмын. Әне-міне дегенше төбемнен бірдеңе былш етіп түсетін сияқты. Жалаулап тұрған шырақты біреу үйірлеп өшіре алмай жатыр. Айнала қаумалаған қараңғылық қарық болып мазақтап күлк етуде. Биіктен алма домалап келеді. Жолындағысының бәрін жапырып, жан-жаққа шашып келеді. Терезеден сыртқа қарасам, аспанда біреу салбырап тұр. Маған тамған тамшыдан көлеңке барған сайын зорайып барады. Столда айнала ас ішіп отырмыз. Ешкім тіл қатпайды. Әлдекімнің орнында бос тұр. Бәріміз сол жаққа қарай береміз. Сөздің ауырлығы соншалық екі тіземнен жерге кіріп кеткендеймін. Піскен анар күрең өтіп жарылайын деп тұр. Жол бағанасын іздеуде. Терезенің жақтауында жазылған есімге көзім түскенде айнадан бірнеше өзімді көрдім. Аспанда кідіріп қалған құсты біреу шимайлап өшіріп тастады. Тоғай ішінде ала көлеңкеде екі айыр жол жатыр. Қайсымен келген емесімде жоқ. Ашық алаңда біреу мылтығының тұмсығын көтеріп әлденені атқалы тұр. Құс емес, аспан шытынап шағылып жерге түсетін түрі бар. Бетіме қарап қойып, көмірдің қарасы жағып алыппын. Бетіме қара бояу, көмірдің қарасын жағып алыппын. Жіппен ойнайтын қуыршақтар жабылып біреуді аспаққа асып жатыр. Жан даусымен шыңғырған үн естілді. Қайдан шықты? Иә, менің ішінен шығып жатыр. Тастақты тар көшеде артыма қарап қойып, қонып бере қашып келемін. Көшенің ана басында шоқпар көтерген қызыл атты біреу көлденеңдеп тұр.
роза гүлінің соңғы күлтесі төгіліп түсті. Жердің бетін жапқан қып-қызыл жапырақтар өртеніп жатыр. Біреулер жер қопарып көр қазуда, лақтырған дымқыл топырақ бетіме келіп тиді. Рамкада тұрған қара сурет шыға келді. Мені құшағына алды. Алға басқан қадамның соңынан еріп, құздан құлап кеткендеймін. Аспаннан түскен әлдененің екпінінен ұшып қалықтап кеттім. Қос қолымен бетімді басқан біреу саусақтарының арасынан тесіле қарайды. Көлдің бетінде айдың ақ сәулесі қалқиды. Ту сыртынан қыр арқамға әлдекімнің алақаны келіп тиді. Жерге қазық қағып жатырмын. Қасында жатқан қала арқан тұманды далаға қарай шұбалып барады. Есікті серпіп қатты жапқан едім. Шарқ еткен дауыс шықты да, ар жағында тұрған адам зым-зия ғайып болды. Әлдеқайда тамған тамшының дауысы естіледі. Ұзақ үнсіздіктен кейін тағы да ұзақ үнсіздік. Жайылған қос алақанымның қайта-қайта қараймын. Қолымды қышы құбы сынып жерде жатыр. Қай жерім жаралы болды екен. Өлген қалқанды көміп тастағанмын. Итім күшік кезіндегісінде үйілген топырақтың үстінде отыр. Жалта қарап қояды. Көш автобусқа шықтым. Бос орын жоқ екен. Көрінбейтін адамдар түсіп шығып жатыр. Аялдамаға тоқтамай кетіп бара жатқан сияқтымыз. Жүргізушінің орны ғана бос тұр. Қираған қалаға қарап тұрмын. Айдалада май бояулы картина сияқты тыныштық. Жан баласы жоқ осы көшені бойлап қанша рет жүргенім есімде жоқ. Әр рет қайтып оралғанда тұрған орнынан қозғалмаған жан сияқты сезінемін.